Саламатсыздар ма? Бүгінгі тақырып жүрек аускультациясы. Бұл жүрек аускультациясы кезінде әрбір жүрек қақпақшаларының өзінің орналасқан проекциясы бар, және де олардың тыңдау нүктелері бар. Және осы екеуін ажырата білу қажет. Бірінші ол жүрек қақпақшаларының проекциясы орналасқан жері, ол мысалға 2 жармалы қақпақша, 3 жармалы қақпақша, өкпе артериясының қақпақшасы, және де қолқа қақпақшасы. Ол 2 жармалы қақпақша, бұл сол жақтан екінші қабырға болса, үшінші қабырғаның төске бекиген жерінде орналасады. Төске бекиген жерінде. Бұның орналасқан жері қақпақшаның. Ал екінші қақпақша бұл қолқа қақпақшасы деп аталады. Бұл екі жақтан да, екінші қабырға болса, осы үшінші қабырғаның ортасы болып табылады. Бұл қолқа қақпақшасының проекциясы орналасқан жері. Үшіншісі өкпе артериясы. Бұл төстің сол жағынан екінші қабырғаның қыры болып табылады. Бұл қолқа қақпақшасы, өкпе артериясының қақпақшасы болып табылады. Ал 3 жармалы қақпақша, бұл сол жақтан үшінші қабырға мен оң жақтан 5-ші қабырғаның, сол жақтан 3-ші қабырға, оң жақтан 5-ші қабырғаның арасы болып табылады. Соның тыңдау нүктесі 3 жармалы қақпақшаның орналасқан жері екеуінің ортасы болып табылады. Ал тыңдау орындары басқа орындар болып табылады. Мысалы, қолқа бірінші 2 жармалы қақпақшаның тыңдау нүктесі ол жүрек ұшының түрткісі болып табылады. Бірінші сабақта өткендегі секілді қолының артына демеп тұрамыз. Тыңдау нүктесі жүрек ұшының түрткісі болып табылады, бірінші нүктесі. Ал екінші тыңдау нүктесі, бұл қолқа қақпақшасының тыңдау нүктесі, ол екінші қабырға аралықтан, оң жақтан екінші қабырға аралық болып табылады. Екінші қабырға аралық, бірінші қабырға аралық, ортасы болып табылады. Екінші қабырға аралық. Ал үшінші тыңдау нүктесі, бұл өкпе артериясының қақпақшасы, бұл сол жақтан екінші қабырға аралық болып табылады. Екінші қабырға болса, екінші қабырға аралық. Ал төртінші нүктесі, бұл 3 жармалы қақпақшаның тыңдау нүктесі, бұл төстің семсер тәрізді өсіндісінде. Ал тағы да 5-ші қосымша нүктесі бар, бұл Боткин нүктесі деп аталады. Ол 3-ші және 4-ші қабырға екеуінің ортасында, сол жер тыңдау нүктесі болып табылады. Төстің сол жағынан 2, 3, 4-ші қабырға. Енді тыңдайтын боламыз. Бұл тыңдаған кезде қолды екі жағынан ұстап барып тыңдайтын боламыз. Егер науқастың денесінде түктері болса, оны түктерді ылғалдандыру арқылы жасаймыз. Және де фонендоскоптың басы жылы болу керек, жылы болып тұру керек. Науқас адамға суық түрінде тимеу керек. Жүрек үшін түткісін тыңдаймыз. Бұл жерде бірінші тон, бұл жерде екінші тон жақсы естілетін болады бірінші тоннан қарағанда. Ал екінші нүктені тыңдайтын боламыз. Ол екінші нүктеміз қолқа қақпақшасын тыңдайтын боламыз. Оң жақтан. Бұл жерде бірінші тоннан қарағанда екінші тон жақсырақ естіледі. Ал енді үшінші нүкте. Бұда да бірінші тоннан қарағанда екінші тон қалыпты жағдайда жақсы естілетін болады.
Ал төртінші нүктеміз бұл төстің семсер тәрізді өсіндісінде бұл ортасына қоймаймыз, себебі денеге жанаспай қалады. Сол үшін сәл оң жағынан аламыз. Бұл жерде екінші тон жақсы естілетін болады қалыпты жағдайда. Ал бесінші нүктеміз мына Боткин нүктесі. Бұда да екінші тон жақсы естілетін болады.